Бұл пятерочка сәудешілдерінің Қозан яғындағы зор склады. Мыннан товар бүтін республикаға таратыла. Олар 800 кебетіні тәмінеті. Кештелер тушемге тие, хәм олар барсыда тулы. Ярмасы, ешілшесі, жилек жемеш, хәм башқа түр керек ярақ бар. Мынысы Йоршалыдағы азық-түлік базары кештелер шулай ұқтылған, сатушылар халық бір астынышланды дей, көплеп сатып алулар кемеген. Беру бұл жа, и сол беру. Есть нормально. На сегодняшний день в продуктах питания дефицита нет. Бүгін азық-түлікке қытылық жоқ, товар күн сайын кіртілі. Ығызығы да кемей. Бәйелер біріне қадар артты. Бірінші ширатта товар кетірушілер арттыра. Аренда үшін төлеп тұрушылар да зиянға ішлемес үшін хақыны көтере. Президент юклемесі бойынша Татарстанда ұнхам шикерге резерв фонд болдырла, енді бүгін өк шикер заводларында 11 000 тонны запас сақлана. Бұл яңа оңы жиып алғаншы жетешек. Минимум экваял продукция распределительный центр барда барсында да бүтін продукция бар. Президент резерв әзірлері қошты, ол ұн бойынша, хәм шикер бойынша. Яңа урожайы қатлы, сентябр айына қатлы, біздің шикер бойынша. Резервны әзірлейміз, хәм ұн бойынша да. Азық-түлік бойынша борышылар орын юғдей комиссия білгішілері. Біз бүтін республикада сет завод бары білен ішіраштық, ипи завод бары білен, ипи пішір завод бары білен ішіраштық, қолған производствалан ішіраштық. Бүгін минимум 2 айлық запас контракт бойынша бүтінсінің тізілген. Келешекте де бүгін енді проблем болыр деп біз нәрседір көрмейміз. Кебетлердегі хәл отна сайын көзетіліп тұра, мониторингіні мақсус ұйышқан комиссия алып бара. Монополияға қоршы федерал қызмет идарасында қойнар линия ішілі. 19 марттан ярминкелер башланашақ. Оларда халық керекілі продукцияны шауыштырмашы арзан бәйеден алалашақ. Гүлнәс Сайфеддинова, Ғаділ Миндубаев, Яңа ғасыр каналы.